Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы – ақпараттық технология жетістіктері. Мына суретке назар аударыңыздар. Мына аты әлемге әйгілі тұлғаларды не біріктіреді? Билл Гейтс, Стив Джобс, Ли Бенчхоль. Әрине, ақпараттық технологиялар. Біз ұйқыдан оянып, жаңалықтар көру үшін теледидар қосамыз, біреуге хабарласу үшін ұялы телефонды аламыз, ауа райын көру үшін ғаламторды қосамыз. Әр қадамымыз жаңа технологиялармен байланысты. Түгел солар. Мысалы, ақпараттық технологиялар. Гаджет сөзі өмірімізге дендебенді. Барлық ақылды құрылғыларды осылай атай. Заманауи телефондар, смартфондар, плеерлер, планшеттер, ойын құрылғылары, мұның бәрі гаджеттер. Олар үнемі жетілу үстінде және жаңалары сондай жылдамдықпен шығуда. Біз танысып үлгере алмаймыз. Гаджеттерді шығарумен тұтас корпорациялар айналысады. Жасанды зият жасаумен де жұмыс толастамай отыр. Болашақта компьютерлер адамның санасын емденетіндігіне ғалымдар сенімді. Тек күрделі математикалық есептер шығарып қана қоймай, біз сияқты сезініп, түсіне білетін болады. Рас, әзірше жасанды зиятты ешкім ойлап шығарған жоқ. Ал 3D принтер бар. Онда көлемді нәрселерді басып шығарады. Мысалы, тұтастай 3D принтерде басып шығарылған бірінші автомобиль бар. Осы технологияны медиктер қолданбақшы. Әлемде осындай принтерде басып шығарылған органдарды адамдарға қайта салуда ойдағыдай жасалған тәжірибелер бар. Рас, әзірше бұлар бірлі жарымдар ғана. Әңгіме медицина төңірегінде болса, онда да жаңа технологиялар жетіп артылар. Мысалы, әртүрлі имплантаттар, тіс сүйек протездер. Бұлар да жаңа технологиялар. Оларды жасап шығару үшін ұзақ уақыт бұзылмай, жақсы кірігіп кететін айрықша материалдар қолданылады. Қазір ғалымдар генетикалық тәжірибелер жасауды, тіпті ағзаларды клондауды үйренді. Бірақ бұлар әлі эксперимент жүзінде ғана. Сондай-ақ, нано-медицина деген бағыт бар. Нано сөзі кішкене дегенді білдіреді. Бір кездері ағзаның ішінде көктамыр мен күретамыр бойымен саяхаттап, ауру органдарды тауып, оны операциясыз және дәрі-дәрмексіз емдейтін микроскоптық аппараттар шығарылады деп топшылауға болады. Фантастикалық фильмнің сценарийін еске түсіреді емес пе? Адамдар үнемі жаңа отын түрін іздейді. Сондықтан жаңа технологиялар энергетикада да бар. Жердегі газ немесе мұнай қоры шексіз емес. Адамзат электр қуатын күн сәулесінен, күн батареясынан немесе желден, диірмендер арқылы алуға қол жеткізді. Бұл әрі арзан, әрі экологиялық таза. Жалпы көптеген жаңа технологиялар олардың экологиялығы ескеріліп жасалады. Сөйтіп өмірімізге электромобильдер біртіндеп енуде. Олар розеткадан зарядталады, бензин не дизель қажет емес. Яғни, олардан зиянды заттар бөлінбейді. Жаңа технологиялар ауыл шаруашылығында да қолданылады. Мысалы, генетикалық түрі өзгертілген ағзалар, қысқаша ГТА. Олардың мәні мынада. Ғалымдар әдетті өсімдік емес, генетикалық өзгергенін өсіріп шығарады. Өсімдік геніне белгілі бір пайдалы мақсатпен жаңа ген үстемеленеді. Мысалы, Колорадо қоңызы жемейтін картофелді немесе құрғақшылықтан қорықпайтын күрішті осылай шығарды. Әлемде ГТА жақтаушылары мен қарсыластарының олардың қаншалықты пайдалы немесе зиянды екендігі туралы даулары әлі жалғасуда. Әзірше ауыл шаруашылығында генетикалық технологияларды аса сақтықпен қолдануда. Сол сияқты ғалымдардың тағы бір жаңалығы ол құтыдағы тағам. Бұл жасанды өндірілетін өнімдер. Мысалы, қазір мұнда ет жасай алады. Оны зертханада дайындайды. Жануарларды қасапханаға апарудың қажеті жоқ. Ал сапасы мен дәмі кәдімгі еттен кем емес. Таяу болашақтағы мәселе ол роботтар. Олар адамдардың орнына ағаштардан жемістер мен жидектер жинайтын болады. Сынақ жүргізілуде. Робототехника – бұл жеке, перспективалық тақырып. Қазір өздігінше үй жинай алатын роботтар бар. Таяу кездері үйімізде саяхатшы робот, күтуші робот, бала күтуші робот, жүргізуші робот болуы да ғажап емес. Міне дәл осыларға жасанды зият қажет. Роботтар біздің ғарыштық кеңістіктерді зерделеуімізге көмектеседі. Марста және Айда топырақ сынамасын жинайтын аппараттар жұмыс істейді. Олар зерттейді. Көргеннің бәрін суретке түсіреді де,
бұл құнды ақпаратты жерге жібереді. Ал ол экзоскелет. Скелет деген аты ғана, өйткені сырттан киіледі. Мұндай әзірленімдер негізінен әскерилер үшін жасалады. Экзоскелет барлық жүктемені өзіне алады. Адам онымен қатты жүгіре алады, немесе ауыр нәрсе көтере алады. Экзоскелеттер өздері қозғала алмайтын мүгедек адамдарға үлкен жәрдем беруі ықтимал. Жаңа технологиялар ол біздің бүгініміз және болашағымыз. Күнделікті мұқтаждықтар, тағам, киім, қарым-қатынас болсын, прогресс арқылы жылжиды. Бұл жерде бізге ақылды заттар көмекке келеді. Оқушылар, бүгін сіздер сабақта әлеуметтік мәдени тақырып бойынша қажет сөздер мен сөз тіркестерінің мағынасын түсінуді үйренесіздер. Және түсіндірмелі салалас құрмалас сөйлемдерді құрастыруды үйренесіздер. Енді түсіндірмелі салалас құрмалас сөйлем дегеніміз не? Ол қалай құрылады? Осы сұраққа жауап алу үшін мына слайдқа назар аударыңыздар. Түсіндірмелі салалас құрмалас сөйлемнің алдыңғысы соңғысына нұсқап, ал соңғысы алдыңғы сөйлемнің мағынасын түсіндіріп тұрады. Мысалы, білім беру жүйесінде ақпараттық технологияларды пайдалану заман талабы болып отыр. Ол оқыту үрдісі мен білім сапасын жақсартуға көмектеседі. Сонда оқушылар көріп тұрсыздар. Бірінші сөйлем екінші сөйлемге нұсқап тұр, ал екінші сөйлем бірінші сөйлемнің мағынасын түсіндіріп тұр. Түсіндірмелі салалас құрмалас сөйлемнің бірінші жай сөйлемі сол, сонша, соншалық, сондай деген сілтеу есімдіктерімен аяқталса, екі сөйлемнің арасына сызықша қойылады. Мысалы, ақпараттық технологияның білім беру саласындағы маңызды соншалық, соңғы жылдары күнделікті сабаққа компьютер, электрондық оқулық, интерактивті тақта қолдану оң нәтиже көрсетті. Енді оқушылар, бүгінгі сабақты меңгеруде бізге жаңа сөздер қажет болады. Жаңа сөздерге назар аударыңыздар. Заманауи технология, ақпараттық жүйе, ақпараттық есептеу техникасы. Оқушылар, ақпараттық технология дегеніміз не? Оның қандай маңызы бар? Осы сұрақтарға жауап алу үшін мына бейнежазбаға назар аударыңыздар. Бейнежазбаның мәтінінің мазмұнын дұрыс түсінуге тырысыңыздар. Алан, үй тапсырмасын орындайтын уақыт болды. Сен компьютерде ойын ойнап отырсың ба? Я, Дана, сабақ оқитын уақыттың болғанын білем. Мен үй тапсырмасын компьютерде орындап отырмын ғой. Сонда үй тапсырмасын компьютерде де орындауға бола ма? Өте қызық. Я, мұғалім үй тапсырмасына онлайн түрде тест тапсырмаларын орындауға берді. Ал оның нәтижелерін мұғалім қалай тексереді? Өте оңай. Біздің нәтижелеріміз мұғалімнің компьютеріне жіберіледі. Мәссаған, бұл өте ыңғайлы екен. Алан, сенде сөздік бар ма? Маған үй тапсырмасын орындауға керек еді. Менде сөздік жоқ, бірақ ғаламтордағы электронды сөздікті қолдануыңа болады. Дұрыс айтасың, Алан, мен ол туралы мүлдем ұмытып кетіппін ғой. Заманауи технологияларды сабақ оқуда қолдану мұндай ыңғайлы және тиімді екенін бұрын білмеппін. Рахмет, Алан. Қалай, мәтіннің мазмұнын түсіндіңіздер ме? Олай болса, өз білімдеріңізді тексеру үшін мына тапсырманы орындаңыздар. Төмендегі жай сөйлемдердің тыныс белгілерін дұрыс қойып, түсіндірмелі, салалас, құрмалас сөйлем құрастырыңыз. Жай сөйлемдер. Білім беру жүйесінде жаңа технологияларды пайдалану заман талабы. Ақпараттық технологияларды әр түрлі формада қолданып, сабақты қызықты өткізуге болады. Егер орындасаңыздар, балалар, өз жауаптарыңызды тексеріңіздер. Білім беру жүйесінде жаңа технологияларды пайдалану заман талабы. Ақпараттық технологияларды әр түрлі формада қолданып, сабақты қызықты өткізуге болады.
Оқушылар, бүгінгі тақырыпты дұрыс түсінгендеріңізді тексеріп, өз білімдеріңізді нақтылау үшін мына тапсырманы орындаңыздар. Сөйлемдегі бос орындарға әлеуметтік мәдени тақырып бойынша қажетті сөздерді қойып шығыңыз. Ақпараттық технологиямен бірге түрлі пайда болды. Білім беруді басты құралы компьютер. Ақпараттық технология алуға, шығармашылықпен айналысуға, еркін дамуға жол ашады. Қазіргі кезде электронды, мультимедиалық көп. Ал осы нүктелердің орнына қоятын қажетті сөздер. Мамандықтар, ақпараттандырудың, оқулықтар, сапалы білім. Дұрыс жауабы. Ақпараттық технологиямен бірге түрлі мамандық пайда болды. Білім беруді ақпараттандырудың басты құралы компьютер. Ақпараттық технология сапалы білім алуға, шығармашылықпен айналысуға, еркін дамуға жол ашады. Қазіргі заманда электронды және мультимедиалық оқулықтар көп. Оқушылар, өз білімдеріңізді тағы бір сынап көріңіздер, мына тапсырманы орындаңыздар. Ғаламтор оқу білім сапасын көтеру үшін қандай мүмкіндіктер береді? Мына берілген жауаптардың ішінен тек дұрыс жауаптарды табыңыздар. Электронды сөздіктерді қолдану, аудио және бейне материалдарды табу, сұраныс бойынша ақпарат алмау, деңгейлік тест тапсырмаларын ұйымдастырмау, аудио және бейне материалдарды таппау, деңгейлік тест тапсырмаларын ұйымдастыру, сұраныс бойынша ақпарат алу, электронды сөздіктерді қолданбау. Оқушылар, өз жауаптарыңызды тексеріңіздер. Мына дұрыс жауаптар. Электронды сөздіктерді қолдану, аудио және бейне материалдарды табу, деңгейлік тест тапсырмаларын ұйымдастыру, сұраныс бойынша ақпарат алу. Оқушылар, келесі тапсырманы орындап көріңіздер. Мәтінде берілген мәліметтерді дұрыс не бұрыс екенін анықтаңыз. Оқу үрдісінде ақпараттық технологияны пайдалану білім сапасын төмендетеді. Қазіргі ғылым мен техниканың шарықтаған шағында сабақтарда көрнекіліктерді пайдалану мүмкіндігі зор. Мектепте компьютермен жұмыс істеу өте ыңғайлы әлі пайдалы. Өз жұмысында телефон қолданған мұғалім өзінің өткізетін сабағының сапасын арттырады. Ал оқушылар, енді өздеріңіздің орындаған тапсырмаларыңызды тексеріңіздер. Дұрыс жауаптар. Қазіргі ғылым мен техниканың шарықтаған шағында сабақтарда көрнекіліктерді пайдалану мүмкіндігі зор. Және мектепте компьютермен жұмыс істеу өте ыңғайлы әрі пайдалы. Бүгінгі сабақты сіздер өте жақсы меңгерді деп сенемін. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.